Жандос, қойшы болды. Не болды, ойнап жатырым ғой. Тынышталамыз. Үй тапсырмасына дайындалыңдар. Қазір сабақ сұрайым. Кім мынаны лақтырған? Мен. Сабақ үстінде ойнамай, үй тапсырмасына дайындал. Апай, мен сабақ айтсам болады ма? Жоқ, сабақта Жандостан сұрайық. Неге менен Нұрбол айтам деп жатыр ғой, содан сұрасаңшы? Неге сен айтпайсың? Көңіл күйім жоқ. Онда сабақ сұрамас бұрын сенің көңіл күйіңді сұрайық. Иә, сұраңыз. Шынықұлов, шық тақтаға. Шыға алмайым. Онда саған екі. Не? Директордың баласына екі қой алатындай дәрежеге жеткенсіз бе? Жандос, тұр орнынан. Тұра алмаймын. Сәлеметсіңдер ма балалар? Отыра беріңіздер. Кешіріңіз. Сізді есі қағып кіру деген жоқ па? Кешіріңіз, мен ұмытып кетіппін. Директор болсаңыз болды, кез келген есікке рұқсатсыз кіре берем деп ойлайсыз ба? Ғафу өтінем, мен жай сыныптарды тексеріп жүрем. Сыныпты тексеріп болсаңыз, сабақ оқытуға кедергі жасамаңыз. Тағы да кешірім сұрайын, жалғастыра беріңіздер. Ал, директордың баласы, тұр орнынан. Сабақ айтасың ба? Әлде екі қояйын ба? Кешіріңіз, апай, келесі жолы оқып келем. Сабақта мен үшін оқыма. Өзіңнің болашағың үшін оқы. Отыр. Екі. Әке, не істеп отырсыз? Жұмыс істеп отырым, балам. Сіз Меруерт апайды жұмыстан шығарып жібердіңіз ба? Не үшін? Сізді оқушылардың алдында жер қылды ғой? Жоқ, балам. Ол жерде мен өзім кінәлімін. Сіз директор емессіз бе, сізге қалай айқайлайды? Директор болса, менің міндетім адал қызмет атқару, тәртіпке келтіру. Жандос, мен директордың баласымын деп мұрныңды көкке көтере берме. Ертең мектеп бітіріп оқуға түсіргенде не істейсің? Ол жерде мен директор бола алмаймын. Бір нәрсені біліп ал, балам. Адамдар ағаштың жапырағы сияқты. Біреулері жоғарыда, біреулері төмен орналасады. Бірақ уақыты келгенде құрғап жерге түседі. Мен? Иә. Адам баласының қадір тұтып, құрметтейтін екі адам болса, оның бірі мұғалім. Халық ұстазды атаңнан да әзіз тұт дейді. Мұғалім сенің екінші атанам. Түсіндің бе, балам? Түсіндім. Бара ғой, балам. Міне осылай Меруерт апайдың арқасында мен баламды тәртіпке келтірдім. Е, өте дұрыс жасағансыз. Өте дұрыс деп отыра бермеңіз. Ертең сіздің кезегіңіз. Ғалия Бөгенбайқызы. Иә. Завуштың баласы сізді оқи ма? Иә, иә, мен де оқиды. Онда ертең завуш құрсуға дайындалыңыз. Заучқа қаларсам, ағай. Меруерт апайдан үйреніңіз. Иә, үйреніңіздер. Жоқ, Ғалия Бөгенбайқызы, маған ұрсып әуре болмайсыз. Мен бүгіннен бастап балама барлығын айтып түсіндіремін. Солай ма? Солай. Олай болса, маған ортаңғы саусағыңызды көрсетіңіз. Жай ма? Көрсетіңіз. Ал? Көрдіңіздер ме? Балаларды былай қояйық. Осы жасқа келіп, сіз менің айтқанымды емес көрсеткенімді деп отырсыз. Ары қарай өзіңіз ойланыңыз. Сөз бе, әлде іс пе? Арасайдасыз. Балалар бізге қарап бой түзейді. Солай емес. Солай, солай.
Олай болса, басқалар күлгі болайық. Ендігі кезең сізде.